Техникалық байқаудан өткені туралы куәліктердің жасанды нұсқаларының көптеп таралуына байланысты көліктік бақылау комитеті мен жол полициясы бірлескен іс-шаралар жүргізген. Нәтижесінде бұл бизнеспен айналысқан алаяқтардың Алматыда да кездескендігі анықталып отыр. Жалпы жыл басынан бері мұндай 4 жағдай тіркеліпті. Қазіргі таңда алаяқтықпен айналысқан азаматтарға қатысты тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Кінәлер айғақталса, еліміздің қылмыстық кодексінің 325-ші бабына сәйкес 2 жылдан 4 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Дальше необходимо, скажем так, повышать требования к операторам. Автокөлік құралдарын міндетті техникалық байқаудан өткізу процесінің жол қозғалысы қауіпсіздігіне, яғни адам өмірі мен саулығына тікелей қатысты болғандықтан президент пен үкімет қадағалауына алынғаны белгілі. Қазір қаламыздың көшелерінде, сондай-ақ Рубеж бекетінде әкімшілік полиция қызметкерлері техникалық бақылаудан өткен көліктерді қайта тексеріп жатыр. Ал барлық ережеге сай белгіленген тәртіп бойынша өткен көлік тізімдері бірден көлік және коммуникация министрлігінің бірыңғай ақпараттық жүйесіне өтеді. Бұдан кейін еліміздің ішкі істер министрлігінің мәліметтер базасына енгізіледі. Комитетом транспортного контроля. Бізге күніне 70-80 автокөлік тексеріске келеді. Көптеген көлік жүргізушілер бізге келуге жүрексінеді. Менің айтарым, еш нәрседен қорқудың қажеті жоқ. Ең бастысы көлігіңіздің техникалық тұрғыдан дұрыс болуы. Сіздің өміріңіздің, қоршаған ортаңыздың аман саулығының кепілі. Бір қарағанда жалған куәліктің арнайы орындарда беретін анықтамалардан еш айырмашылығы жоқ. Мұны тек мамандар арнайы құралда тексеру арқылы байқай алады. Бұл анықтаманың түп нұсқасында KZ жазуы жазылған арнайы су белгілер, яғни голограммалар болуы тиіс. Кто это проверял и анализировал? Ең бастысы жол сақшылары көліктерді тек рұқсат етілген қаламыздағы 32 техникалық бақылау орталықтарынан ғана өткізуге болатындығын алға тартуда. Бұл орталықтардың мекенжайын қала әкімдігінің сайтынан біле аласыздар. Жалпы электронды бақылау жүйесінің арқасында биылғы жылдың өзінде жол ережелерін өрескел бұзған 50 мың көлік тізгіншісі құрықталған. Сондай-ақ техникалық бақылау тәртібін сақтамаған үшін бұл орталықтың 102 маманы әкімшілік тәртіпке тартылған. Ал 21 маман мүлдем бұл қызметінен аластатылыпты. Айжан Шымшыдин, Жүсіп Дәулетов, Алматы телеарнасы.